Жамбыл облысындағы қос ауылдың халқы ауыз су азабын тартып отыр. Бірінде жұрт қызыл құрт қаптаған су ішуге мәжбүр болса, ал келесі елді мекенде ауыз су тек бір сағатқа ғана беріледі екен. Жыларман халдегі жұрттың мәселесін тілшіміз тарқатсын. Су тиелген арбалардан бұл ауылда көз сүрінеді. Өйткені ауыз су тәулігіне бір сағат қана беріледі. Үлгіргені алда, үлгірмегені қасқарайып, таң атқанын қайта күтеді. Одан артық ұстайын десе, моторға күш келеді деп қорқамыз. Ол агарда мотор құрса, бүткіл ауыл отырамыз. Таудың басынан баяғыда қар тасып ішкен еді. Арарасына істейміз оны, мұз ерітіп ішеміз, малға береміз. Үйде малдарымыз бар бірең сараң, соларға ертіп, оларға береміз, өзіміз ішеміз, қалған өзіміз, бөшкімен су апарып қойсаң, ертеңгісін сиырлар бастарын тығып ішеді, түстен кейін өзіміз ішеміз, ләз жоқ қайтеміз енді. Тұрар Рысқұлов ауданына қарасты бұл Сөгеті ауылында су желісі өткен ғасырдың 60-шы жылдарынан бері жөндеу көрмеген, ал құдықты қарашаның өзі қазып алуға қауқарсыз. Таза су 150 метр тереңдіктен бір-ақ шығады. Қыстың күні су тасуда жазылап мейлі ғой енді, әйтеуір немерелер қазір қолында каникулда, ал енді сентябрьден бастап олардың бір кетеді оқуға, содан кейін кемпір шал қалады, бір пляктың өзін бір сағат су береді ғой. Бір күнде істеп бере салмайды ғой, оны істейтін болса, ауыстыратын болса кемінде үш күн тұрады. Үш күнде сусыз отырып көрмеші мына ауыл қандай болар екен. Іргелес жатқан Мамайда да мәселе тап осы. Құдық ішін қызыл құрт қаптаған. Құрт болды, сары су болды, соны енді ішіп отырмыз балам. Балаларымыз қазір инфекция болып ауырып жатыр, іші өтіп жатыр. Міне, мен қазір қызымды докторға апарып келдім. Іші ауырып, іші өтіп, құсып жатыр. Сөгетідегі құдық мәселесімен Мамайдағы судың ластығын жергілікті билік жақсы біледі. Екі елді мекенге су жүйесін кіргізу құны 900 миллион теңге қажет. Ауданда мұндай қар жоқ деген әкім орынбасары республикалық бюджеттен үмітті. Қайындының жаңа Мамай Сөгеті деген елді мекендерінде осы қыркүйектің айында смета жаңа жобалау несі шығады құжаттары, біз сол кезде толыққанды уже бюджетіне өтінім беріліп тиісті жұмыстарды жасайтын боламыз. 400-450 миллион теңгені құрайды. Керек қаржы бөлінсе, судан сусаған жұрт мәселесі бірнеше жылда толық шешілмек. Олай болмаса, әзірге ескі құдықтың құбырын жөндеп қана амалдамақ. Айта кетейік, қазір Тұрар Рысқұлов ауданында су желісі жоқ 12 елді мекен бар. Нұрлан Асқар, Жамбыл Атандабаев, Атамекен Бизнес, Жамбыл облысынан.